Бүгінгі күні вакциналауға жататындардың 72% толық егілді. Қалғандары вакцинаның бірінші компонентін алды. Сайлау учаскелерінде болатын бақылаушылар мен сенім білдірушілер 3 күннен кешіктірмей алынған ПТР тестінің теріс нәтижесін ұсынуы керек. Өңір басшысы сайлау бөлімшелерінің материалдық техникалық жабдықталуын және мүмкіндігі шектеулі жандарға оңтайлы жағдай жасалуын назарға ұстауды тапсырды. Санитарлық талаптардың да толық қамтамасыз етуді атап өтті. Наша общая работа обеспечит организационное проведение. Ауыл әкімдерінің алғашқы тікелей сайлау.